бізге де бұл проектте іштірак етмек қысмет олды. Елдар бей теклифінен біз бұл демек топламның 3-ші жылдың редакторы олдық, тәртіп етіжісі олдық. Бұйып мемнуниетлі ішілер алып барылды. Біз белесек салмақлы бір китап мейданға кетірілді. Салмақлы ве пек мұйым актуал. Чүнкі бұл китапта 40-тан зияде демек махали бұлына ве бұтын бұл махалер бағышланған тарихи ерлер, Ахмешіттің тарихи ерлері, яда тарихи биналары олардың мисалы янына барғанда чоқсу семендешілеріміз ве Қырым сәкінлері іч ақылына кетірмезілер. Бұл бина Қырым татар тарихымен бір аляқасы бар оның. Яғни, бұл Қырықтан зияде тарихи ерде. Яғни, актуалігі неден ібарет? Бұтын бұл ішінің артында мұтлаға бұтын бұл ерлерінің, бұл биналарының тарихи справкалары да язылмалы. Ве анда яқын арада ләйық бір хатыра тақталары асылмалы. Яғни аңги бірдір Қырым татар шайыры, алимы, бұйык сәсетші, яшаған, оқуған, доған бұтын бұлар шейірінің соқақларында олмалы бұл биналарының демек, дуварларында асылған тақталарда адлары олмалыды. Бұл жылт үстінде чалышқанда бізлер үшінді пек чоқ яңы мәлумат ортаға чықты. Мисал, біз шымды бұлынған мұны бұл бинаның тарихынен бағылы пек мирақлы мәлумат ортаға чықты. Ишны әбетте девам етмек керек. Шынды демек бұтын бұл топлам да соңына чықмалы, ама параллель оларақ мен белесем әр бір жыл үстіндегі ішті девам еттірілмелі. Мындаки 40-тан зияде махале бекім бір хат жыл ішінде о 2 хат, 3 хат арттырылыр еді. Пек мемнунмыз бұл проектте іштірак еткеніміз үшін иншалла іш девам етер. Бұтын бұл проектінің башында тұрғанларын да мен өз адымдан бөле мені дарлық нен